Қазақстан ралли Дакар додасында тұңғыш рет жүк көлікпен жарыс жолына шығады. Отандық автожарыстың тарихынан ойып тұрып орын алатын оқиға екі айдан кейін басталады. Алғашқы сайысқа Сайман Сақадай сайлау үшін Астана командасы бүгін алыс жолға аттанды. Жаңа жүк көлікті Ресейдегі КамАЗ заводы тексерістен өткізеді. Рульге алматылық Артур Ардавакус отырады. Сондай-ақ экипажға Денис Березовский мен Жанат Жәлімбетов иелік етеді. Олар Астана тек жеңімпазға лайық бренд екенін дәлелдеуге дәмелі. Қаңтардың екісінде басталып, екі аптаға жалғасатын Дакар 2011 биыл осымен үшінші жыл қатарынан Аргентина мен Чили жерлерінде ұйымдастырылмақ. Биыл жарыс желісін одан әрі ауырлатып жіберді. Теңіз деңгейінен 5500 метрге биік өткелдерді бағындырамыз. Ондай таулы өңірлерде жылдамдықты арттырудың өзі қауіпті. Сондай-ақ, сусыма құмнан өтеміз.